Жина майды абақтыға жапқаны, қиын емес, дарғасқаны, атқаны. Маған қиын осылардың бәрінен, өз ауының иттері үріп қапқаны. Мен өлсемде өлемін жөнімменен, тәннен басқа немді алар өлімменен. Өлген күні апарып тығары көр, мен жоқ болам көміліп тәнімменен. Тән көмілер көмілмес еткен ісім, ойлайтындар мен емес бір күнгісін. Жұрт ұқпаса ұқпасын жабықпаймын, ел бүгіншіл менікі ертең үшін. Өз тілімен сөйлескен, өз тілімен жазған жұрттың ұлттығы еш уақытта адамы құрымай жоғалмайды. Адамға тіл құлақ қандай керек болса, білімде сондай керек. Сауатты адам жазғанда қол дағдысымен жазады. Білімді болуға оқу керек, бай болуға кәсіп керек, күшті болуға бірлік керек, осы керектердің жолында жұмыс істеу керек. Құлақ екеу, ауыз біреу, ол не үшін бұлай? Көп тыңдап ас сөйлеуге жаратқан оны Құдай. Ауыз біреу, көз екеу, ол не үшін бұлай? Көп көріп, аз таңдануға жаратқан оны солай. Ауыз біреу, қол екеу, ол не үшін бұлай? Көп жұмысшы, аз жеуші жаратқаны ол солай. Әдебиетті ешкім мақтаныш үшін жазбайды. Ол мінезден туады. Ұлтының қажетін өтейді сүйтіп. Бай болу үшін кәсіп керек. Біреу жұмыс қылайын десем, тұрған жерім жаман дейді. Біреу маңайымдағы елім жаман дейді. Бұлардың бәрі де бос сөз. Талап жоқ, үміт мол бір халықпыз. Өткенді қоғанды қойып, осы күйіңді жөндеуге жөн іздеу керек. Кейбір істерді істеу керек бола тұра, істеуге болмайды. Алушы да беруші де өзіне жағымды жағын іздейді. Әркім өзі жақсы білетін нәрсесін сынау керек. Күнелді үшін ас керек, ас істеуге күш керек, күшті жұмсауға ес керек. Мойындағы борышты білу – білімнің ісі, борышты төлеу – адамшылық ісі. Мектептің жаны мұғалім, мұғалім қандай болса, мектеп сондай болмақшы. Яғни мұғалім білімді болса, ол мектептен балалар көбірек білім алып шықпақшы. Солай болған соң, ең әуелі мектепке керегі білімді педагогика, методикадан хабардар, жақсы оқта білетін мұғалім. Баланы ұлша тәрбиелесең ұл, құлша тәрбиелесең құл болмақшы. Жұрт керегін білетіндер көп, істейтіндер аз. Тілі жоғалған жұрттың өзі де жоғалады. Балам деген жұрт болмаса, жұртым дейтін бала қайдан шықсын? Мақал – тәжірибеден шыққан ақиқат түрінде айтылатын сөз. Біздің заманымыз өткен заманның баласы, келер заманның атасы. Замана сипаты. Білімі көптер жұрт билемей, малы көптер жұрт билер заман. Адамға ең қымбат нәрсе жұрт қамы, жұрт ісі. Мұғалімі қандай болса, мектебі де сондай болмақ. Той деп шашылды, ас деп шашылды. Ар, білім деп дәулет шашарға қай қазақтың қайраты жетеді. Газет халықтың көзі. Құлағы хәм тілі. Дегендер мен жақсымын толып жатыр, жақсылығы өзінен артылмаған.
бәрінен тыныш ұйықтап жатқандар көп, ұмтылып, талап ойлап, талпынбаған. Білімдіден не пайда, білгенін көпке айтпаса. Үйреткеннен не пайда, қайырымы қайтпаса. Балаларға көп үйретем деп, асығып шала шарпы үйретуден, аз да болса анықтап нық үйрету абзал. Білім бір құрал, білімі көп адам, құралы сай ұстасы қылды, не істесе де келістіріп істейді. Сөз жазатын адам әрі жазушы, әрі сыншы болу керек. Жастардың оқу тәрбие жұмысы түзелмей, жұрт ісі түзелмейді. Қандай сәулетті сарайлар болсын, қандай сымбатты я кескінді суреттер болсын, қандай әдемі ән-күй болсын, сөзбен сөйлеп суреттеп көрсетуге, таныстыруға болады. Бұл өзге өнердің қолынан келмейді. Сөз көңілге сипат жағының көркемдігімен, мағына жағының күштілігімен жағады. Мына заман, қай заман, қас күнемге жай заман. Араздықпен өсекке, өлшеуі жоқ бай заман. Арлы ақылды адам қиянат зорлық жасамайды. Өзімшілдік пен мақтанды сүймейді. Ызақор қабаған төбет тәрізді. Әркім өзінің еккенін орады. Адал еңбек еткен ел жұрттың көңілі шат. Қиянат қылма адамға, таза еңбек істе заманға. Құмарың бір, ісің көп болсын. Адам үшін еңбек ет. Өзімшілдің іші тар, ойы шарттық. Сөзіңді түзе, әдетің айналады. Әдетің мінезің айналады. Мінезің сенің тағдырың. Талаптанда біліммен де өнер үйрен, білімсіз, өнерсіз болады ақыл тұл. Жігіттер күн болды ойланарлық, асыл сол ақыл білім бойда барлық. Адамдар мал мақтан үшін соғысып, өзі жек көретін өлімге жанын тапсырады. Ынсап рахым арят табылмаса, өлген артық дүниені былғағаннан. Мен тарыдай жақсылық қылсам, таудай зұлымдығымды жасырғалы қылам. Сүйтіп жүріп, адам атануға ұялмаймын. Бас көзі жұмылады, көңіл көзі жұмылмайды. Жоқтың егіндігіне бір бидай еге алмасаң, барлық қырманынан жалғыз арпа да ала алмассың. Арыстан көрінеу келеді, қара құрт пен шаян жасырынып шақса да, оуды аса зиянды. Бәріне қанағат қылды, адал еңбек ет. Байлық жақсы екені елге мәлім, өзің істеп әдет қыл, келсе халің. Қолың білсе біреуге жалынбайсың. Шыдамды бол, еріншек болма жаным. Абай өзін-өзі өлеңімен жұбатқан жан. Жалқаулық көрсек қызар ашу мақтан, арамдық өтіріктен ерте сақтан. Күні бұрын жуытпа маңайыңа, есер есірік ынжықтық солар жақтан. Нәпсі өзімшілдікпен мақтан, шексіз көп жаман әдеттер туғызады. Сақ адам сандығын бекітеді. Ең зиянды адам мінезі тайғақ, екі сөйлейтін адам. Мейірім, ынсап, ақ пейіл, адал еңбек, осы төртеуі кімнің бойында болса, сол шын адам болады. Атағы шыққан жақсыға, ақылды байлап қылма құл. Сабыр деген әріске шыдамдылық, қатты керек адамға бұл бір қылық. Қолы жетпей талмай талап ізденеді, осыдан кеп шығады адамшылық. Мен де соққы жедім деп сұм дүниеден, көп жазып ем оныма өкіндім мен. Ойласам көрген бейнет тартқан қайғы, болыпты не біреуден, не өзімнен.
ашумен қылған іс, іс болып жаратпайды. Бойды ашуға билетпе. Ұшқаны білінбейтін ұшқыр заман. Адамның ең асылы қиянатсыз ақ пейіл адам. Дүниенің қайғысы ақ жауындай, үзілмей жауса да, қуаныш анда-санда найзағайдай жарқ етеді де өшеді. Бұл неліктен? Бұл адам баласының қиянатының көптігі, мейірімінің аздығынан. Зор дұшпаннан қандай сақтансаң, ұсақ жаудан сондай сақтан. Бұрын шын бар бүгін шын, ертең шын бар үш бөлек. Керегі жоқ бұлардың бұзылмайтын шын керек. Кей адамнан ит ілгері, достықты ұмытпайды, адал қызмет етеді. Жанның да әлдісі бар, әлсізі бар. Үйренсе білім менен сан өнерін, білерау өнердің де не берерін. Білгеніңнің жақсысын қыл, білмегенін біле бер. Ол қыз демей баланы оқыт қазақ. Өз білгеніңді халқыңа үйрет. Халықтың жайын, салтын, рәсімін, тілін білмейтін сот, сот емес, сор. Қазақта жазылмайтын бір ауру бар. Келмейді мінін айтсаң жаратқысы. Өз білгеніңді халқыңа үйрет. Айту бізден, істеу сізден. Әркім өз қолынан келгенше жомарт. Қазақ тілін іске асыратын болсақ, қазақ әдебиетін күшейтеміз десек, ең алдымен істің санын салмақтамай, сапасын ескеруіміз керек. Ол үшін қазақша деп жазылған сөздердің әлгі кемшілігін құрту керек. Оны құрту үшін әуелі бел кемшіліктің қандай екенін білу керек. Қазақ тілі бай, таза, іргелі жұрт тілі деп бәріміз де айтамыз. Бірақ құр бай, таза деумен тіліміз өздігінен сақталып, әдебиетіміз өрбіп кете ала ма? Қай жұрттың тілі болса да, ту басында біздікі секілді таза да бай болған. Бірақ олар көрші жұрттардың сөзі қосыла-қосыла жүре бұзылған. Біздің қазақ тілі бұрын ылғалсыз таза болса да, бұл кезде басқа жұрттармен араласа бастадық. Басқа жұрттардың оқуын оқыдық. Бір жағы Бұхар, бір жағы Мекке, Медине, Ыстамбулдардан да оқып қайтқандарымыз бар. Солардың бәрі елге ноғай шалап, араб шалап, сарт шалап қайтып жүр. Бұлардың сөйлеген сөзінде, жазған хатында шет жұрттардың тілі аңқып тұр. Қазақ тілін сақтаймыз. Балаларымызды қазақша болсын дегенде, бұлардың бәрінің негізі тіл құралы екенін ұмытпасқа керек. Жер жүзіндегі езілген жұрттардың бірі біздің қазақ-қырғыз екені рас болса, бұл жұртты теңгеру үшін көзін ашып, өнер білім үйретіп, үгіт насихат тарату қажет болса, қазақ-қырғыз тіліне тоқтаусыз жол ашып, бүгіннен бастап тілмаш жоқ, мінекей тақсыр, тілмаш жоқ дегізіп, қазақ-қырғызды енді сандалтпау керек. Әке деде әке, балада да бала бар. Ақиқат жеңер жалғанды. Білгенге қиын емес кету байып. Дүниеде кедейлік жоқ өнерпазға. Алыстан алаш десе аттанамын, қазақпын қазақ десе мақтанамын. Болғанда әкем қазақ, шешем қазақ, мен неге қазақтықтан сақтанамын? Айнымай тұтқан жолым болсын мынау, азаттық, ағайындық, теңдік сұрау. Тайсалмай дұрыстыққа жаның қисаң, борышы адамдықтың сонда тұрау. Адамның алдымен адам сипаты болуға тиіс. Пайдасыз мылжың сөзді әркім айтар.
Көзіңді аш, оян қазақ, көтер басты. Өткізбей қараңғыда бекер жасты. Жер кетті дін нашарлап, хал харам боп. Қазағым, енді жату жарамасты. Дос емес, дос сыртынан жамандаған. Құл десең биді, күледі. Құл десең құлды, өледі. Алыспен жақын ойлы болмас жолдас, қас қылған жолдасына жігіт оңбас. Бой тежеу, жүрек сүну дұрыс емес, шашылған рызықты теріп татпай. Жігіттің несі жігіт босқа жүрген, қызметпен пайда беріп халыққа жақпай. Қызығы бол жалғанның мал менен бас. Артықтан тағылы мал кемге үйрет. Жалғыз білім үйретуге емес, біліммен бірге жақсы тәрбиені қоса беру керек. Ел шауып кісі өлтірген боппа батыр. Алла жақын кеудеде оты барға. Мамандықтың жаманы жоқ, бірақ оның кез келгеніне икемділік қажет. Бұл жай күнелту, тамақ асыраудың ғана жолы емес, үлкен өнерді, зор шеберлікті қажет ететін нәрсе. Зорлық қиянат, қанішерлік жоғалып, бір заманда адам баласы бірін-бірі маңдайға шертпейтін, жер жүзіне ұжымақ орнайтын шақ бола ма, жоқ па? Халық ішінде сұмырай келген жақтан бір апат, не жұт, не ашаршылық болады деген наным бар. Адам мінезінің ақыл қайратының әр түрлі болуы тәрбиенің түрлі-түрлі болуынан. Адам баласының ұрлық істеу, өтірік айту, кісі тонау, өлтіру сықылды бұзақылықтарды жасауы тәрбиенің жетіспегендігінен. Дәрігерден де тәрбиешінің көп болғаны артық. Дәрігер адамның денесін сауықтыратын болса, тәрбиеші адамның ақылын, мінезін, жанын сауықтырады. Тіл ішкі сырды сыртқа шығаратын құрал. Әр заманда тіл ішкі сырды әр түрлі шығаратын болған. Адам баласы ұшқыр ой, көп ақыл, өткір сезім қайратының арқасында ғылым білім, өнер тауып, өзгеден үстем дүние жүзінің қожасы болып отыр. Оқу білім жанған шырақ ойласаң, үйренерсің іздеп көрсең қалмасың. Қу өнерді, бұл беліңді жігер сал, пайдаларсың, қаужан арасың тоймасаң. Баланы бұзуға, түзеуге себеп болатын бір шарт жас күнде көрген өнеге. Бала әдетті жасынан тамызықтап жинайды. Сөз ойдың айнасы. Ойсыз сөз сөз болмайды. Ой жетілуі мен тіл жетілуі қатар жүреді. Ана тілі жүректің терең сырларын, басынан кешкен дәуірлерін, қысқасы жанның барлық толқындарын ұрпақтан ұрпаққа жеткізіп сақта отыратын қазына. Сабақ беру үйреншікті жай ғана нәрсе емес, ол жаңадан жаңаны табатын өнер. Ерлік қайрат үнемі ірі жұмыста көріне бермей, күндегі ұсақ түйек жұмыста да көріну керек. Ғылым білімге қонады, ғылымсыз білім тым құрғақ. Мақтаншақ кісі менмен кісі, менмендік адамның міні. Адамды сүйу, күйу, азап шегу үшін жаралады екен. Тәрбие басы тіл. Ұстаз ұстаз емес өз шәкірті үшін күймесе, шәкірт шәкірт емес өз ұстазын сүймесе. Ұстаз анаңдай ұлы. Бір әріп үйреткенге 40 жыл сәлем бер. Адамда аз да болса бір үміт, бір таяныш болу керек. Ондай таяныш болмаса, тіршілік етіп не керек? Тіршілікте адам баласы нелер күйге түспек? Бейнет шекпек, рахат таппақ, өкінбек, үміт етпек, адаспақ, түзелмек, талай ажалға басында байламақ, талай соққыда жемек.
Өлім күйі тәтті күй, елтейді жаным сол күйге. Өткен күн ертегімен таласқандай, уа дүние, ол күндерде алашқандай. Ақында адамзаттан дос болмайды, жалғыз ақ сыр сөйлейді қаламына. Өзі жығылған өкінбес. Бұл өмір абақты ғой саналыға. Ашу қысса ақырасың, қайғы басса ақырасың. Қорықсаң бас ұрасың, қуансаң шарқ ұрасың. Енді неңді жасырасың. Өзіңе тілемеген жамандықты басқаға да тілеме. Өзіңе істеген жақсылықты басқадан қызғанба. Сұм тағдыр абақты ғой саналыға. Жалпы адамзаттың жақсылығына сену адамгершіліктің ең биік белгісі. Бала тәрбиесі бір өнер. Өнер болғанда ауыр өнер. Жеке бір ғылым иесі болуды тілейтін өнер. Тұранда түрк ойнаған ұқсап отқа, түркіден басқа от боп жан туған ба. Көп түркі енші алып тарағанда, қазаққа қара шаңырақ қалған жоқ ба. Адамның түзу жолға түсуінің бірінші шарты өзін өзі тексеру, өз қатесін көре білу, келешекте сол қателікке жол бермеуге ұмтылу. Бірге оқысқан, бірге оқытысқан, жылдарымыз бір, жолымыз бір қазақ мұғалімдері. Еліміздің азғана жылдық ояну дәуіріне баға беру үшін алты алаштың баласы бас қосса, қадірлі орын мұғалімдердікі. Қазақтың қаны бір, жаны бір, жолбасшысы мұғалім. Тәрбие кең мағынасымен алғанда, қандай да болса бір жан иесіне тиісті азық беріп, сол жан иесінің дұрыс өсуіне көмек көрсету деген сөз. Байғұс қазақ бас көтеріп тұрар ма? Көңілі түсіп, білім мойнын бұрар ма? Күні туып оң жағынан солдан ай, оқу менен жайнатып дүкен құрар ма? Қазақтың тағдыры келешекте ел болуда мектебінің қандай негізде құрылуына барып тіреледі. Мектебімізді таза, берік, хәм, өз жанымызға үйлесетін негізде құра білсек, келешегіміз үшін тайынбай-ақ серттесуге болады. Тіл адам жанының тілмашы. Білімдінің сөзі ем, мейірімі көп, өзі кең. Бала тілінің дұрыс өркендеуінің бірінші шарты балаға сөзді бұзып сөйлемеу керек. Ұлт үшін тілінен қымбат еш нәрсе жоқ. Адамның шын мағынасымен адам болу үшін өзін сүйу, жақындарын сүйумен қанағаттанбайды. Жалпы адамзатты сүйуі шарт. Адамның бір атасының баласы екені рас болса, белгілі бір заманның баласы екені де даусыз.